біріншіден бұған жасыратын жоқ. Мысалы, тура осы чемпионат азия егер Шымкенттен Жамбыл өтіп жатқан болса, ешқандай проблема болмас еді. Адам сыймай кетер еді. Әлде болса біз енді көп бардың қадірін бұл онша біліп жатқан жоқ. Бұл жерде біз ең басты нәрсе бізге керек нәрсе реклама. Кез келген нәрсе мен рекламамен кез келген нәрсе шешу болады. Осы жағынан сәл пәл енді елге соның жетуіне, сосын осыған қызығушылық танытатын азаматтардың белсене араласуына мұқтаждығымызды айтқан болар. Ал енді чемпионат азия бізге не береді дейтін болсақ, ағай, чемпионат азия ең бірінші біздің ата бабамыздан дәстүр болып қалған, көзіміздің қарашығындай болған кеше батыр батырлықтың салты болған ат үстінде серкен көрген шайхана бұл серкені әлі әрлі берлі алып қашқан дүние емес бұл негізі ағай. Бұл деген көшпелілердің номадтардың былайша айтқан кезде соғыстың бір тренировкасы сияқты нәрсе. Батырдың батырлығы жігіттің жігітті ғана тартатын дүние. Бұл бізде бұқаралық спорттың дамуына мүмкіндік береді. Екінші дәстүр салтымыздың әрі қарай жалғасуына дүние мүмкіндік береді. Одан кейін жалпы осындай бір адамның өзі кез келген ұлттың генетикалық жадысы дейтін нәрсе бар, генетический код деп айтады ғой. Сол генетикалық жадысында жатқан нәрселерге түрткі болатын дүние осы біздің көшпелі номадический деп айтамыз, көшпелі өмір салтының әрі қарай жадымызда жатқан нәрселерге түрткі бояту арқылы елдің бірігуін ақ біледі. Сосын бұл жерде қарап отырмыз, кезде түркі дүниесінің бірлігі дейтін нәрсені жиі айтып жатырмыз ғой әнеугі алфавит мәселесіне де әңгіме қозғап кетіп жатырмыз. Одан кейін жаңағы түркі дүниесінің рухани ортақтастығы деп айтырмыз, Алтай түркінің бесігі деп әнеугі өскемен үлкен дүниелер өтіп жатыр. Ал бұл көп парда сондай дүние. Басында бұл түркі дүниесінің бірлігі деген нәрсе келеді, кейін енді өстіген көкпарды бұл әлемге бір біздің беретін бір рухани бір сыйлығымыз сияқты нәрсе. Мысалы Латин Америкасының адамдарының көкпарға қызығуынан Латин Американец на самом деле их интересует этот көкпар, латиноамериканцы, бразильцы, аргентинцы. Это же интересно на самом деле. Бұның ар жағында біздің мемлекеттің ең басты имиджі жатыр. Әлем бізді көкпар, әлем бізді бір қырымыздан көкпар арқылы танитын мүмкіндік туайын деп тұр да.